Осы видео урокта мен сіздерге Bybit биржаны таныстырып, нөлден бастап криптовалютамен сауда жасауды үйретемін. Сіздерге өте қарапайым тілмен түсіндіремін. Криптовалютадан ешқандай хабары жоқ адамды оңай түсінетін болады. Биржада жұмысты сенімді бастап кету үшін мен сіздерге 5000 долларға дейін бонусты қалай алу керек екенін көрсетемін. Арнайы осы видеоның соңына дейін көргендер үшін. Осы видеодан соң басқа артық информация іздемейтін боласыз, өйткені бәрі анық түсінікті болады. Ал енді Bybit-ті қалай тиімді пайдаларыңызға асыру керек екенін көрсетемін. Бәріне сәлем, менің есім Артур, давайте онда бастайық. Неге именно Bybit биржамен сауда жасаймын? Қазіргі таңда бұл биржамен 5 миллионнан астам адам қолданады. Бұл жерде өте үлкен көлемдегі ақшалар айналады. Ең бастысы, бұл биржа сіз сауда жасағаныңыз үшін төлейді. Bybit биржаның ерекшелігі неде? Оны криптовалютамен трейдинг айналысуға арнап шығарған бұл биржаның қалаушысы Бен Цзу. Ал енді практикаға өтейік. Практиканы биржаға тіркелуден бастаймыз. Осы видеоның астында описанияда немесе комментарияда тұрған ссылка арқылы өтіп тіркелу керек. Сонда сіз 5000 долларға дейін бонус алатын боласыз. Ал сілтеме арқылы кіре алмасаңыз, App Store-дан немесе Play Market арқылы Bybit биржаны орнатып, реферальный код теріп тіркеле аласыз. Регистрацияны басып, осы бетке өтесіз. Электронды почта және сенімді пароль енгізесіз. Бастысы реферальный код теруді ұмытпаймыз. Сіз енгізген почтаға 6 цифрлық код келді. Оны жазамыз. Енді келесі қадам верификация личности өтеміз. Ол сіздің қаражатыңызды қауіпсіздігі үшін қажет. Верификация личности удостоверениемен өту үшін ID карт таңдаймыз. Сосын удостоверениенің алдын және артын түсіріп, түріңізбен фейс контрольден өтесіз. Болды, осымен биржаға тіркелдіңіз. Енді криптовалютаны сатып алып, қалай сауда жасау керек екенін көрсетемін. Криптовалютаны екі тәсілмен сатып алуға болады. Мен сіздерге ең тиімді жолын көрсетемін. Ол P2P платформа арқылы. Peer-to-peer, адамнан адамға деген мағына. Давайте мен 50 мың теңгеге USDT монетасын алып көрсетейін. USDT ол кәдімгі доллар, блокчейн арқылы жасалған. Биржаға кіреміз, басты бетке өтіп, P2P торговляны таңдаймыз. P2P-ға кірген кезде покупка және продажа бар. Покупка сатып алу, продажа сату. Енді осы жерден кез келген оплата түрін таңдаймыз. Мен Каспи банк таңдаймын. Осы бөлімге қарасаңыз, әр адам өз лимиттерін қояды. Осы лимиттерге қарап, сіз кез келген суманы сатып ала аласыз. Біз өзімізге керек сумманы таптық, енді покупканы басып сатып аламын. Покупка, сумманы тердік, қайтадан покупканы басамыз и оплатить басамыз. Енді осы жерде банк счеттары тұрады, 16 цифрлық карта немесе номер телефон. Үстінен басып копировать етеміз, аты жөнін қарап аламыз, енді Каспиге өтіп перевод арқылы ақшаны жібереміз. Ақшаны жіберіп болған соң, міндетті түрде платеж выполнен батырмасын басу керек. Сосын ол адам сізге 10 минут уақыт аралығында доллар жібереді. Сізде сұрақ туындауы мүмкін, 10 минутта маған доллар түспесе не болады, ақшамнан айырып қалам ба? Жоқ, 10 доллары биржада заморожены болып тұрады. Ондай жағдайда 10 минут уақыт біткен соң, оған апелляция ашамыз. Банковский переводтың скринін салып, сосын биржа ол адамнан долларды алып бізге жібереді, ал жаңағы адамды блокқа салады. Осылай уайымдамай жұмысты жалғастыра берсеңіз болады. Доллар біздің шотқа түсті, енді бұл доллармен криптовалютаға инвестиция жасайық. Көбісі криптовалютамен жұмысты былай елестетеді. Биткоинді арзан алып, күтіп, сосын қымбат сатамыз деп. Я, олай жасауға болады, ол спотовый торговля деп аталады. Спотовый торговлямен ұзақ мерзімдегі инвесторлар жұмыс жасайды. Ал енді спотовый торговлямен айналысу үшін активіға кіреміз, перевод, аккаунт финансированиядан долларларды спотовыға аударуымыз керек. Сумма и подтвердить. Егер де спотовый жоқ болса, единый торговыға жібересіз. Енді торговать бөліміне өтіп, сауда жасайық. Мынаны басып, кез келген криптовалютаны таңдаймыз. Мен биткоин таңдаймын. Мұнда купить және продать батырмасы бар. Купить сатып аламыз, продать сатамыз. Мұнда сіздің долларларыңыз тұр. Лимитнеді рыночныйға өзгертеміз. Объем ордерға қанша долларға биткоин сатып аламыз. Купить басып, биткоин сатып аламыз. Енді мысалға биткоин көтерілді, оны сатқыңыз келді. Продатьты басып сатасыз. Болды, осы спотовый торговляның қарапайым түрі. Басқа сізге ештеңе білудің қажеті жоқ. Егер де сіз ұзақ мерзімдегі инвесторлар сияқты күтпей, активно тұрақты күнделікті жұмыс жасағыңыз келсе, онда біз деривативіға өтеміз. Деривативіде сауда жасауымыз үшін біз жаңағыдай USDT монетамызды перевод жасауымыз керек. Активі, перевод, спотовый аккаунттан немесе аккаунт финансированиядан деривативный аккаунтқа жібереміз. Деривативі болмаса единый торговыйға. Подтвердить. Енді спотовый торговля мен деривативныйдың айырмашылығын түсіндірейін. Спотовый торговляда биткоин 1% өссе, сіздің пайдаңыз 1% болады. Ал деривативныйда плечо бар. Мысалға 10 плечомен жасайтын болсақ, онда биткоин 1% өссе, табысыңыз 10% болады.
мен кеңесім 10-шы плечомен жұмыс жасаған өте қолайлы. Енді осы жерде TP-SL батырмасы орналасқан. Take profit, stop loss. Long – жоғары, яғни рынк өсет деген сөз, ал short – төмен қарай, яғни рынк түседі. Take profit – біз жоспарлаған баға барып, пайдаңыз автоматты түрде шотқа түсіп, ордер жабылады. Енді stop loss дегеніміз, сіз жоспарлаған бағадан керісінше жүріп кеткен болса, 10% ақшаңызды жоғалтқан кезде дәл сол момент сделка жабылады. Мен кеңесім stop loss-ты қоюды ұмытпаңыз. Енді купит батырмасын басып, сатып аламыз. Біз сізбен биржан толық меңгердік, трейдерлердің күнделікті қолданатын кнопкасын бәрін талдадық. Сонымен достар, біздің сабақ аяқталды. Биржада қалай регистрация жасау керек екенін көрсеттім. Енді ең бастысы 5000 доллар бонус табу үшін астындағы мен ссылкам арқылы өтіп, биржаға тіркелесіз. Ссылкам арқылы кіре алмасаңыз, өзіңіз Bybit биржаны скачать етіп, тура осылай регистрация жасап, реферальный код жазуды ұмытпаңыздар. Бәрін меңгеріп алған соң, сізге ары қарай жұмыс жасау үшін криптовалюта қашан құлайтындығын және көтерілетін туралы ақпарат керек болса, мен Telegram каналыма өтіп, күнделікті көре аласыздар. Ссылка описанияда. Осымен бітті, сау болыңыздар. Видео пайдалы болса лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар.